Еркемін еркелет өмір, ер жігіт еркелете біл. Нәзік көл, мендегі көңіл, көктемдей көркемете біл. Еркемін еркелет өмір, ер жігіт еркелете біл. Нәзік көл, мендегі көңіл, көктемдей көркемете біл. Көктемдей көркемете біл. Арба көрермен дейтімдеріңіз қалай өтіп жатыр? Тікелей эфир төріне хабарымызды мінекей бастап те кеттік. Бүгін біз жеке өмірі көпті алаңдатқан әндері ел аузынан түспейтін жүрген жері шуға айналатын Ерке Есмаханмен сұхбаттасамыз. Ерке бүгін жалғыз келген жоқ. Еркенің жанында кішкентай кім? Қане, кім? Кім? Микрофонды берейін, өзін таныстырсын. Қазір сен саған сұрақ қой. Микрофонды ала ғой. Жақынырақ танысайықшы, Ботақан. Есімің? Муслим. Муслим, мен саған бүгін қарашы, ойыншыға келдім. Дәлі ханым қара. Ұнай ма? Иә. Осы сыйлықтаған Муслим біздің бүгін ортамызда. Кішкентай батыр Еркені. Мүсілімі, пішінәйі, білмеймін. Пішінәй. Қалай? Пішінәй. Пішінәй, пішінтай. Пішінтай. Пішін. Бұл туған күніне өзінен кішкентай мысық сыйлағанбыз ғой. Сөйтіп үйге келіп өзің есімін қой енді қалай деп атайсың, қасында бір ұйықтайтын болады деп сөйтіп. Сөйтіп көп ойланбай өзі сияқты онда пішін деп қойыпты атын. Үйге келсек. Сөйтіп екі пішін. Пішін десе екеуі да қарайды. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. 55-37-47-55-32-02 біздің телефонымыз. Құрметті студия қонақтары, сіздерде сұрақтарыңызды дайындап отырыңыздар. Бүгін енді Еркемен ашық сұхбат болғалы отыр. Біраз уақыттан кейін сіздерге кезек келеді. Ортамызда Ерке ханымның бір кездері продюсері болған, жақын досы, отбасылық досы дейін, сырын, барлығын білетін Жан Мұқанов, қош келдіңіз. Еркемен сұхбатты бастамас бұрын, бір суреттерге назарларыңызды аударғым келеді. Летқа қарасаңыздар да болады. Ал! Қайда? Мұрды пұшып, қалқан құла, бұйра шаш. Мұна жерде неше жұстасын, Ерке? Білмейм бір. 7-ші қас па, 8-ші қас па? 7-ші, 8-ші?
Я, я. Сонда 25 үй қызға ұқсайсың. Еще бәрі қорқыныштың бір түрлі. Енді мына жерде негізі мұслим кішкене өзіме келетін сияқты ма, иә? Оған да шүкір әйтеуір. Өсе келе өзіме ұқсап кетер. Иә, өсе келе өзіне ұқсап кетер, дұрыс айтасың. Жан мырза, еркенің ерке туралы өзіңізге ұнайтын үш мінезін, жақсы мінезін және кішкене ұнамайтын үш мінезін, қасиетін айтып берсеңіз. Сценарийде жоқ бұл жер, сондықтан дәл қазір өзіме де қызық болды. Енді Еркені көп, бір 3-4 жыл білем. 3-4 жыл енді бірге бағдарламада жүргізуші болды, сосын осылай концерттерде бірге жүрміз. Бірінші турын жасағанбыз, сонда енді Еркенің әр жағынан көрдім, рас. Енді жақсы, басқа қырынан біз білмейміз. Басқа қырынан енді бірге жұмыс істеген кезде енді біліп атасың. Еркенің жақсы жері енді Ерке ешқашан өтірік айтпайды. Вот не бар ішінде, соны айтып тастайды адамға. Сол мен үшін өзі сондай бір дұрыс нәрсе деп ойлаймын, өтірік айтпауға. Әділ. Әділ, иә. Сосын жүрегі адал. Адал. Иә, әрқашан бәрін уайымдап жүреді. Баласын, достарын, әртістер, ұрысып қалған әртістер былай не болды, мүмкін менікі дұрыс болған жоқ шығар деп, бірақ мен айттым. Көп анализ жасайды. Иә, көп анализ. Үшіншісі енді семьясын, қатты семьясын жақсы көреді. Папасын, мамасын. Бұл жаңа екіншіге кіреді, уайымдап жүреді деген. Жоқ, ол жай, ол жұмыс жағынан. Ал былай үйге деген бірақ беріліп тұрады. Ақтөбедегі мамасы мен папасы қандай қарапайым, ағаларын жақсы көреді, баласын қалай жақсы көреді. Сол жағы ұнайды. Өзі өте мейірімді, өте солай үйге жақын тұрады. Енді әртістер көбі жүреді ғой, гастроль-гастроль деп, бірақ сонда да Ерке сондай өте үйдің адамы негізі, мен ойымша. Ал жаман жағына келсек. Жоқ, қандай Ерке күшті адам. Жоқ, рас, бірінші рет айтып тұрмын бетіне, рас қой. Ал енді жаман жағына келген қызығы. Ерке енді... Жан, енді сіздің де өте шындықты... Жәмән, ба? Жақсы көретініңізді білеміз, бетке айтатыныңызды білеміз. Иә? Ерке көп ұйықтайды. Өте көп ұйықтайды. Сағат 2-ге дейін, 2-ге дейін. Еркеге звондамай қойған болған. Ұйықтайды сағат 2-ден кейін тұрады. Ұйқыны жақсы көреді. Қатты ұйқыны жақсы көреді. Сол күндіз бір жұмыс керек болғанда таппайсың бұл кісіні. Директор арқылы, мен арқылы ұйықтап атады. Екінші, енді тез ашуланып кетеді. Эмоционально. Иә, ұнамай жүріп болатса, дұрыс болмай атса, бір тез ашуланады, бірақ тез қояды. Тез басылады. Иә. Ол да жаман қасиет деп қойыңыз. Ол жақсы ғой, енді қазір 10 минуттан ұмытып кетеді жаңағы ашуланып отырған. Енді үшіншісі. Үшіншісі, ал. Сол екеу. Сол екі сол екі жағы ұнамайды негізі. Былай үш жағынан енді еңбекқор өте, білмеймін енді былай енді жаман жақтар жоқ негізі. Енді жақсы жағым басым болып тұр, Ләйлә ханым. Байқадым. Енді қатты сұрасаңыз да, сұрамасаңыз да қысып. Байқадым. Былай да, былай да. Құрметті көрермен, енді бүгін біз осы студияға Еркені жақсы білетін кісілердің біразын шақырдық. Және де бүгінгі хабарымызға біз Еркенің мамасын да папасын да шақырған болатынбыз. Енді ол кісілер бір себеппен келе алмады. Бүгін хабарымызды көріп отыр ғой. Иә, көріп отыр. Дұғай сәлем, денсаулықтары қалай? Бәрі жақсы, бәрі ойдағыдай. Осы Ақтөбеден осы жақта ағам тұрады, сол немерелерін сағынып, сол қастарында болайын деп, Астананы қыдырайық деп, екеуі демалыс алып келді Астанаға біраз. Біраз болып осы жерде, әлі осы Астанада, бірақ білмедім енді екеуі де қарсы болды осы келуге. Өйткені ол кісілер, біле білсеңіздер, Инстаграмнан көрген шығарсыздар, 50 жыл бірге шаңырақ көтергеніне, сол 50 жыл болғанына біз үлкен бір түркілетіп той жасаған болатынбыз. Жан мырза жақсы біледі, Ақтөбеде, аулада, киіз үйде. Сол Инстаграм арқылы ол екі кісі жұлдыз болып кетті, көшеде жүруге қиын болып кетті, барлығы таниды. Сосын ол кісілер кішкене, енді біз керек емес, енді қызым, біз сенің
үйде отырып, дұғамызды оқып, сен тілеуіңді тілеп отырайық, өйтіп біз бір жаңағы теледидарға шықпай қояқ, өздері бас тартты. Мен былай сөйлестім, былай сөйлестім болмады. Шын айту керек, екі апта көндір алмадық. Біз кәдімгідей, енді апа, ата бізді тамашалап отырсаңыздар, дендеріңізге денсаулық тілейміз, басысы ауырмаңыздар. Енді ерке қызыңыздың еркелігін сіздер бірінші көтересіздер. Тақырымыз еркенің еркелігін көтереді деп алған себебіміз де сол. Еркенің эмоционалды екенін жан айтып қалды. Ерке, осы сұраққа өзің жауап берші. Кім көтереді сенің еркелігіңді шындығында? Шыны керек, енді менің атаманым көтереді, бауырларым көтереді, қасында өзімнің сіңілім, әрі өзімнің директорым, көмекшім болып жүрген, жүгіріп менің барлық шаруамды бітіріп жүрген Ақмарал көтереді. Қалғаны сол өзіміз бес ағайындымыз ғой, екі ағам бар, екі апам бар. Сол үйдегі сіңілдерім, інілерім, сол бауырларым ғана көтереді деп ойлаймын. Және ол кісілерге мен максимально еркелігімді көрсетемін, өзімді қандай еркелік бар, тұла бойымда қандай ашу бар, қандай мінез бар. Ал қалған жерлерде енді тілімді тістеп қалып, үндемей қалып бір тартынып қалатын кездерім болады. Өйткені қазір біреу бетімнен шапалақтанып қалар деп еркелігімді шынымен де көтермейді үйде. Үйде? Осы кісіге мен еркелей алмаймын деген адам бар ма үйде? Жоқ, үйде жоқ. Үйде жоқ, үйде барлығы. Қателік жасасам ше? Қателік жасасам, мен оның бәрін өзім сараптап тұрамын. Негіз болады, мен ойлайым, ана жерде қатты кетіп қалмау, сөйтіп айтпау керек еді. Одан кейін өзімді іштей сараптап, іштей өзім не істей бастайым. Одан кейін мен өзімдікін дұрыс емес екенін біліп тұрсам, өзім барып кешірім сұраудан ешқашан тайынбаймын. Кешірімді сұрап, өзімнің ішкі дүниемді орнына қайтып қоямын. Өйткені мен біреуді ренжітіп, біреуге кек ұстап, біреуге бір ондай өтіп жүре алмайды екенмін, тынышталып. Жақсы. Иә, құрметті көрермендер, жаңа өздеріңізге сіздер, бүгін біздің студиямызға Ақмаралдың өзі келіп отыр. Енді Ақмарал еркенің қасында тәулігіне 24 сағат болса, сол 24 сағат қасында жүрген еркелігін көтеретін Ақмарал міне кіріп келе жатыр. Ақмарал, сәлем. Ақмарал сенің жиен сіңлің. Дұрыс па? Иә, иә, үлкен ағамның қызы. Екінші бауырыңыз. Иә, үлкен ағам, туған. Немере сіңлісің. А, онда Ақбөпе кім? Ақбөпе осының апасы Ақмарал. Ол да немере сіңілім. Бірақ енді, а, ойбай. Айтуға болмайды екен ғой. Не болды? Ол менің бірінші немере ғой, бізде қазақта оны атасы мен әжесіне береді ғой. Кес тастадық. Ақбөпе көріп отса, ол ашуланады. Ол менің туған сіңілім. Мамам негіз бүйтіп айтады, ол Ақбөпені мен самолетта туғанмын деп, ұшып баратқан кезде самолетта босанып қалған қызым деп айтады, сол кезде адамдар түсінеді немере қыз екенін. Ақбөпе немере сіңлісі өзінің бір жағынан стилисі, екінші немере сіңлісі өзінің дәл қазір директоры. Ақмарал да студиямызға келді. Үшінші немере сіңлісі бар, ол Алматыда, үйде менің қасымда. Ол да менің көмекшім, қолғанатым. Сондықтан да мен өйге неге олай солай ойладым. Енді мен әлі іңкәр тобында жүргенде өзім енді қадам бастап, жеке бастап келе жатқанда не деген мен сырт адам. Жаңағыдай ғой, ақысын төлесең жасайды шын көңілмен. Бір нелер болмай қалса, бүйтіп шегініп тұрады да, көмектес. Сосын ең жанашыр адам ол келісесіздер ғой, өзің бауырың, өзіңнің. Бәрібір жанашыр дейсің ғой. Бәрібір жанашыр адам осы. Елімізде YouTube қолданушылары күн санап өсуде. Бүгін біз қаралым саны бойынша ең үздік 5 бейнебаянды іріктеп алдық. 5-ші орында Ернар Айдар, күнім сен сөнбеші әнімен. Қаралған қаралымы 9 миллион 300 мың болыпты. 4-ші орында Қайрат Нұртас байқа әнімен. Оле 12 миллион. Арғарай кеттік. 3-ші орында Серікбол Сайлаубек, ой женгей. 15 миллион. Бірақ та бұл қанша уақыт аралығындағы екенін айта алмаймын. Мүмкін бір жыл көлемінде болар, мүмкін үш жыл көлемінде болар. Және де екінші орында Ерке Есмахан Төреғали Төрәлі Алуанымен 24 миллион. Ал бірінші орында өздеріңіз түсініп отырсыздар, әнші Дженнифер Лопестің «I'm Glad» әні 17 миллион болса, америкалық Алиша Киздің «Ганселавин» әні 20 миллион ғана қаралым болған еді. Ал бағдарламамыздың басы қонағы Ерке Есмаханның «Қайда» әні жаңа клипінің қаралымы 32 миллионнан асқан екен. Бұл
32 миллион болыпты, я? Я. Кеше қанша еді? Мен білмеймін, осы екі күн бұрын сүйіншілеп сұрағам. 30-31 болған, е? Демек, күн санап миллион адам көруде деген сөз. Шында да, бұл Қазақстан эстрадасындағы ең мықты көрсеткіш, бұны мен мақтануға болады. Солай ма көрермендер? Еркем, мен кішкене, Мүслім, микрофонды ала қойшы, өзіңе біздің сценарий бойынша 4-5 сұрағымыз бар еді. Айта қойшы, 5 рет сүндет той жасап, анаңа қымбат көлік алып бергің келе ме әлі де? Жарнама дағдай. Я дейді. Жақсы. Ал енді, кімнің баласысың? Атаның. Атаның ба? Ата көріп отыр ғой қазір, е? Ата саған ұрыспайды ма? Жоқ. Ата саған үнемі сыйлықтарын жасай ма? Я. Үлкен болғанда кім болғың келеді? Айта ғой, кім болғың келеді? Үлкен азамат болғанда, үлкен көке болған кезде. Әлі ойланбады оны. Кімдер ұнайды саған? Ұшқыш болған ұнай ма? Өрт сөндіруші болған ұнай ма? Космонавт болған ұнай ма? Мамаң сақты ән айтасың бәлде? Әнші. Әнші болғым келеді дейді. Міне қызық. Ерке, өзің кім болғанын қалайсың? Қанша дегенмен, енді бір-екі жылда мектеп келіне. Мектеп келінді деген сөз ол 10 жыл тез ақ өтіп шығады. Мен негізі әзір ойланған жоқ, әлі кішкентай өзі, біресе анаған қызығады, біресе мынаған қызығады. Негізі математикаға өте жақсы, және спортқа, спорттың тэквондо, бокс, футбол, бәрін қызық қарайды. Солай ойнап, аулада балалармен. Енді-енді бастап, осы бесіске енді толды, енді бір жаңағыдай үйірмелерге беріп, мектепке дайындалып. Алматыда оқыпсың? Әрі қарай өзі көреді. Я мүмкін Алматыда, енді Астанада деп ойлап едік, енді Алматы болды. Қай қалада мен болам, сол жақта болады. Мүмкін Ақтөбеде. Әлі шешілген жоқ. Шешілген жоқ. Ақмарал, жаңа Жан Мырза бізге үш жақсы мінезі қасиетін айтты, енді екі ақ кішкене жайсыздау мінезін айтты. Сен 24 сағат тәулігіне Еркенің қасындасың. Еркенің өте эмоционалды деп. Рас па? Негізі, я, көңіл күйі жақсы болмайды. Қорқы отыр, жауап беріп отырсың. Ақмарал, жаңа, негізі көңіл күйін жасырмайды. Айтқысы келген ашық айтады, не ойлайды. Андай жаман ойларда жоқта біздерге мысалға. Кей-кезе ұрсып айтады, бәрі бейт бір түрлі қарайды, бірақ оның барлығы менің жақсы болсын деген ниетімеді. Сол себептен мінезі негізі ондай жаман деп айтпаймын. Жоға, ешкім жаман деп отырған жоқ қой. Енді әр адамның бойында кемшілік бар қой. Сен қандай кемшілігін айтқан болар едің? Кемшілік? Әпкен қой енді. Өзіне тіке қарап тұрып. Ешқандай кемшілік байқаған емеспін, шын айтамын. Барлықтар айтады ғой, негізі түріне қарап операция шығар деп. Негізі ол да емес, өзінің табиғи сұлулығы, фигурасы да солай, киім талғауы, киінуі, адамдармен сөйлесуі, қарапайымдылығы, бәрі мойына сіңірген адамда. Сол себептен... Мен сұрақ қойған жоқ мұндай, байқаған шығарсың. Операция жоқ деді. Бұл... Солай айтады ғой? Да. Мен негізі тіл маманымын да өзім. Бір сұрақ қойса айналдырып, алып кете беремін. Жарайды. Біз осы жерде көрерменге кезек берейік. Қазір күтіп қалды. Содан кейін жалғастырамыз. Өйткені көрермендер де өзінің сұрағын қойғысы келіп жатыр. Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз. Айта қойыңыз. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Иә. Айтыңыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәл жылдам, иә? Мен Ерке ханымның, сіздің Ерке ханымның баласын көріп, біз өте қатты қуанышты болып отырмыз. Үшін, мен көрермендер сені көріп қуанып отыр. Көріп қатты қуанышты болып отырмыз. Құтты болсын, бауы берік болсын. Рахмет. Сізге қоятын сұрағым, балаңыздың өнер жолында көріңіз келе ма? Болмаса, қандай жолда жүрген қалайсыз? Тағы да басқа сұрағыңыз бар ма? Бірден қоя кетіңіз. Жоқ ау деймін. Жаңа бұл сұраққа негіз жауап берген едік. Иә. Жүрме есіктер орнында кезірік. Жылдамырақ. Басқа сұрағыңыз жоқ болса, рахмет.
Жақсы, бұл сұраққа жауап беріп кеттін, қысқадан нұсқа. Енді өзі таңдайды. Өзі, өзісін бірінші, иә. Өзің аяғына тұрсын, өзінің таңдауы болады. Ол өмірде қанша кездестіріп жатыр ғой, ата-анасы таңдап берген мамандықты баласы өзі қабылдамаса да, оны оқып, әрі қарай мысалға басқа, бәрібір өзінің сүйікті маман. Сондықтан да өзі өссін, өзі таңдасын өзінің сүйікті мамандығын. Ол кішкентай бала, әлі біресе әнші болам, біресе биші болам, космонавт болам, полицейский болам деп күнде өзгеріп отырады, мен күнде байқап отырам ғой. Сондықтан да уақыт көрсетеді. Жақсы. Көрмеңдер, микрофон бар сіздерде. Қанеке, сұрағыңыз болса қойыңыз. Отыра беріңіз. Саламатсыз ба, Ерке ханым. Сізге қояр сұрағым, оқушы кезіңізде сізді сыныптастарыңыз қалқан құлақ деп көп келеке ететін бе еді? Енді қалқан құлақ деп айта қоймайтын, өйткені мен ол кезде де мектептің өзі күледі өзіне мысалы кейде. Құлағым деген сөздерді оқығанда таң. Иә, мектептің атынан неше түрлі байқауларға барып, сөйтіп мектептің атынан қыз сыныға қатысып, сондай жаңағы белсенді оқушы болатынмын. Сондықтан да менің ол жерде құлағыма ешкім мән бермейтін. Көріп тұрсыздар, міне шашым бұйра-бұйра, құлағым қалқан құлақ, мұрным пұшық, білмеймін неге ондай екен. Өмірде шашым бұйра ма сонда? Иә, негізі менің шашым сап-сары бұйра-бұйра болған. Мына жерде жазда қарайып, ойнап-ойнап ауылдан келіп, жаңағы тесте суретке түсіп, жаңағы неге бірдеме документ тапсыру керек болып, сол түскен сурет қой. Мен қалқан құлақ деп айтпайтын ешқашанда, бірақ мен өзімнің құлағымнан кейбір кезде бір қысылатын кездерім болады. Операция жасатқым келеді ма? Жасатқым келеді, бірақ қасымдағы ақмарал да, өзімнің үйдегілерді. Сенің құлағың ешкім бүгін аша қойшы? Міне, құлағым қатты ондай емес. Әдемі ғой. Иә, тағы сұрағыңыз. Дала, сұрақ. Саламатсыз ба, Ерке ханым, қош келіпсіз. Ерке ханым, менің қояйын деген сұрағым. Сіз болашақта өз жүрек қалауыңызға тұрмысқа шығасыз ба, әлде мүсілімге мән беретін кісіге ма? Енді кішкене қиындау сұрақ екен. Сезімге бой бересің бе, әлде балаға деген көзқарасы көбірек орын ала ма дейді таңдау барысында? Жоқ. Былай ғой, қазақта сөз бар ғой, негізі ол бір бала болсын, екі бала болсын, төрт баласы мен де мысалға еркектер, ер кісілер өздеріне қабылдап, әйел адамды жақсы көргеннен кейін қабылдап жатады төрт баласымен бірге. Бұның қасында енді менде бір бала, ол мені жақсы көрген ер кісі менің өзімнің бауыр етім, енді мен баламды жақсы көрмеске оның амалы жоқ деп ойлаймын. Екіншіден, ол бала деген еш жерде бір кедергі келтіретіндей нәрсе емес қой. Сондықтан да мен ойлаймын, ол мен жақсы көрген адам менің баламды да жақсы көреді деп. Білмеймін, мен өзімнің түсінігім болса. Қызым, тұрмысқа шыға бер, балаға өзіміз қарап береміз деп арасында сондай ақыл айтады ма? Анам енді айтты, анамнан бұрын менің әкем бұл сұраққа көп мән беретін сияқты. Енді қалай айтсам болады енді? Әкем анам айтуы мүмкін, анам жәймендеп маған айтуы мүмкін. Сондықтан да бұл жерде, білмеймін, менің анам айтады енді жалғыз болып қалма, не бір қасында арқа сүйейтін азамат керек деп, әзірге енді уақыт көрсетеді. Көреміз. 55-37-47, 55-32-02. Жан мырза, қаншама жобаларды Еркемен бірге жасадыңыздар, жаңа гастрольдік турды айтып отырсыздар түрлі бағдарламаларда. Еркенің бойында жүргізушілік қабілеті де байқадыңыз, актерлік шеберлігін де байқап жүрген шығарсыз. Қай жағына мықты? Қорқыныш болған жоқ па? Енді алда болды енді, ең басында. Біраз енді бір сонда бір проблема жерлер болды, енді басында солай ғой, бірінші рет болған соң. Қандай болды проблема? Қандай проблема болды? Жүргізушілікте бізде үлкен бір бағдарлама болды, сол жүргізушілікте кішкене халықпен кішкене қорқыныш болды, әртіс болса да, бірақ бір сағаттық, екі сағаттық бағдарламада жүргізді. Енді сіз жүргізісіз, қаншама уже прямой эфирде жүрсіз. Ерке бірінші рет болған кезде кішкене қобалжып, уайымдап жүретінде. Содан кейін 3-4 бағдарлама өткен соң уже енді сахнаның адам болған соң солай ғой енді негізі. Шыңдала береді. Алып кетті, иә. Ал актерлік жағынан білмеймін енді. Кино түсірген жоқпын, сериал түсірген жоқпын Еркемен. Сондықтан білмеймін. Актерлік шеберлік демекші, кино шығару ойда бар сияқты ғой. Уақыттың еншісінде. Жоспарда бар ма? Жоспарда бар.
қандай жақсы. Айнары есімді құрбың есімде ма? Қалай есімде ма, ол менің жан құрбым. Ол туралы не айтып отырсың? Айнара... Қашан соңғы рет Айнараны көрдің, жарайды? Айнараны ма бір осы жаққа әзіл әлемінің концертіне келгенде... Нұрбақан сөз айтып жүрген кезде ма? Нұрбақан сөз айтпай тұрып. Нұрбақан сөз айтқаннан кейін де кездестік. Негізі өте жан құрбым. Біз алыста жүрсек те бір-бірімізден хабарласып, әрқашанда бөлісіп тұрамыз. Бірге оқыңдар? Бірге оқыған жоқпыз. Қалай танысқанымыз, барлығын енді Айнара айтып берер. Жақсы, Айнараны шақырамыз. Ортаға құрметті көрермендер, бүгін Айнара Қалыбекқызы Еркенің құрбысы келіп отыр бүгін ортамызға. Біраз болған екен көріспегендеріңізде, ал мінекей осындай студияда. Привет. Екеуі бір сидр келді. Иә, сезіп қалды. Бірде киініп алыпсыздар, келіскендей. Айнараны енді барынша жасырдық саған көрсетпей. Айнара, қош келдіңіз ортамызға, қуаныштымыз. Менің өнерден алыс досым деді. Немен айналысасыз? Звезда емес құрбым деді. Иә, звезда емес құрбым. Журналистпін, қазір мемлекеттік қызметкермін, бірақ үйде отырым баламен, декреттем. Еркемен сырласасыз ғой? Иә, сырлас құрбым. 6 жылдан бері араласасыздар. Мүслемге аяқ ауыр кезде танысқан болатынбыз. Бір жиындардың бірінде мен журналистпін ғой. Біз әншілер жүретін жерде жүріп танысып қалдық. Содан бір көргеннен ортақ тақырыбымыз көп екен айтатын. Екеуміз сөйтіп араласып кеттік, телефонымызды алып, телефонмен сөйлесіп жүрдік. Сосын былай болмайды, кездесек деп екеуміз арнайы кездесуді ұйымдастырып ұзақ әңгіме айттық. Содан сырлас құрбыларға айналдық. 6 жылдың ішінде Ерке қалай өзгерді? Осы 6 жылдың ішінде... Ерке, енді сен жақтырмай қарама енді құрбыма ол қазір... Сен ойлап не айтпай Еркеде. Аяғы ауыр кез, тұрмыста ол кезде Ерке. Ол кезде тұрмыста. Кішкене қиналып та жүрген кезі. Сол біздің жақын араласып кететін кезі, осы Еркенің жеке өмірінде өзгерістер болып жатқан кез, сол ішін сырға тұнып тұратын, сырын ақтарғысы келетін адам іздейтін шығар, сөйтіп сырының бәрін маған айтатын. Бірақ 6 жылдың ішінде өзінің жеке мінезі, болмысы өзгерген жоқ қатты. 6 жылда, осы шығармашылығында басталғанына осы 6-7 жылдың көлемі болған шығар, иә? Бірақ ол қатты өзгерген жоқ, мен айтар едім. Осындай қарапайым әлі қалжың бас. Адам өзінің өмірінде болып жатқан сәтсіздіктерге біреуді кінәлайды көп жағдайда. Кінәні өзінен іздемес бұрын біреуді кінәлауға дайын тұрады. Өзіңнен қандай қателік кетті деп ойлайсың? Жеке өміріңде, шығармашылық өміріңде баға беретін болсақ? Жоқ. Баға беретін жасқа келдің, сенің мықты аналитик екеніңді, анализді мықты жасайтыныңды бәріміз білеміз, айтып та кетті ол туралы. Мен білмеймін, бір сәтсіздіктерді біреуде кінәлап, я болмаса бір қателік, осы қателік болды деп, өкінішке бой беріп, жоқ ондай, жоқ. Не дегенмен, сол кезде ашуланып ойлап, неге бұлай болды, неге мен деп ойланып қалу мүмкін, бірақ сол ситуациядан, сол болған нәрседен бір жақсылық іздеуге тұрсам. Мысалға, мен жеке өмірімдегі сәтсіздік, бірінші некеммен, оны мен бір өкініш, сәтсіздік, қателік, өмірдегі деп айтпаймын, өйткені мүслімді қателік деп айта алмаймын. Мен негізі ойлаймын, бір сынақ. Енді тағдыр солай деп. Мүсілім, сен егер біздің мына жақта кішкентай балалар бар, ойнақын келсе, ойнап келуіңе болады? Игра болады. Иә. Ойнақын келе ма? Қайда? Жарайды. Қайда? Жарайды. Мен енді бала ғой деген осы оймен айтқан едім. Сондықтан да Айнара сол кездерде менің қасымда болған жан құрбым. Негізі менің құрбыларым көп емес, жоқтың қатары. Жоқ деп айталам, осы Айнарадан басқа. Достаса алмайсың ба, әлде қалай? Мүмкін, мен жаңағыда енді, мені көп жерге шақырады, отырыстарға, жиындарға, ән жерге барайық, мына жерге барайық деп. Мен, білмеймін, өзімнің табиғатында жоқ ол күнде селкілдеп қыдырып, бір жерден қалмай, қызық қуып, сөйтіп жүру менің табиғатында жоқ. Менің бос уақытым болса, үйде демалып, бос уақытым болса, бір пайдалы іске жұмсап, бос уақытым болса, ұйықтау. Ұйықтау. Жақсы көрмен күтіп қалды, сәлеметсіз бе? Футбол, бокс көреміз, сонымен болды. Еркенің футбол мен бокс көрген образын көз алмай, елестете алмайды екен. Айта қойыңыз, қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Айнара ханым. Амансыз ба? Айта қойыңыз. Сәлеметсіз бе, Айнара ханым. Тыңдап отырмаз.
апа. Мен еркеге бір тілегімді айтайын, әр өзімнің басынан кешкен уақиғаны үлгі ғып айтқыз деп отыр. Үлгеріп айтқыңыз келсе, онда қысқада нұсқа кішкене даусыңызды шығарып сөйлей қойыңыз, айта қойыңыз. Ерке. Ау, сәлем бердік апау. Ерке. Ерке, өнеріне ризамыз. Мен үлкен бір Гүлжихан деген анаң болады. Бірақ бәріне ризамын. Мен мына мүсілімді көріп отырып, енді жеке өміріңе араласқым кеп тұрған жоқ, айып етпе. Бірақ осы баланы әкесімен араластырасың ба? Менің тілегім араластырғаным дұрыс болар еді. Өйткені мен өз басымнан кештім. О бала ертең өскенде қиындық жағдайға душар болады. Сондықтан аналық тілегім балаңды әкесімен араластырып тұрсаң екен. Рахмет тыңдағаныңа. Жақсы, рахмет. Рахмет, апа. Араласады, араласады, осы бір апта бұрын ғана кездесіп, қыдырып, иә? Осы Астанада қайда бардыңдар? Папаң мен қайда бардың? Экспоға. Экспоға бардың. Экспоға барды жазда, иә? Содан кейін жақында қайда бардыңдар? Ойнадыңдар? Иә? Ойда ондай ой жоқ. Қоянға. Қоянға. Қоянға барып деді. Яғни зообаққа барған. Иә, иә. Апаның енді үлкен кісінің, өмір көрген кісінің саған ақылы, тілегі бұл айтып жатқан. Бір дұрыс емес жаңсаған кімге естіген шығар, бір негізсіз өсек естіген шығар, мүмкін содан айтып жатқан шығар дегенім. Иә, әрине, апа, тілегіңізге рахмет. Неге тым көп осы сенің әрбір қадамың туралы, неге бұқаралық ақпарат құралдары оны бұрмалап жазғыш? Қалай ойлайсың, неліктен? Мен өзім таңертең ұйқымнан тұрған кезде мен туралы бүгін не жазды екен, бүгін кімге күйеуге шықтым екен, қарап отырамын, бүгін не істедім екен, қай жерге барып дұрыс сөйлемей қойдым, не айтып қойдым деп, соның бәрін өзім нелерден қарап отырамын, жаңалықтар жазатын сайттардан. Мен ойлаймын енді бұл маған, керісінше ойлаймын, бұл маған берген бір бақ шығар, өйткені менің жеке өмірімде, өнерімде не кидім, қайда бардым, қалай жүрдім, отырдым, тұрдым, барлығы қызық. Мен сол үшін осы кезге дейін жұмыс жасап келдім, осылай жаңағы неде жүру үшін, әрқашанда елдің аузында жүру үшін. Сондықтан да мен ол ренжімеймін, ешқандай не істемеймін, бірақ кейбір кезде енді артық бір сөздер жазып, бір жанға тиетін сондай болған кезде түф деп бір ашуланамын да, қазір қоямын содан кейін. Иә. Артық мысал қандай? Ну, енді кейбір бір не намысыңа тиеді сен? Не сені қатты ренжітеді? Жүрегіңді ауыртады? Енді ол қатты жүрегімді ауыртатын нәрселер ол экранға шықпайды, ол өмірде болып жатқан, өмірімде болатын нәрселер болуы мүмкін. Сондықтан да кейбір кезде бір шағыстырып, бірдемені бір нелер, енді бәрі әріптестермен. Иә, әріптестермен елдің алдында оны біледі ғой, халық бәрін бақылап қарап отыр. Халық демекші осы жерде мен сіздер де білесіздер, есіп жүрсіздер, көріп жүрсіздер. Түрлі сәтсіздікке кез келген басқа адамның өміріндегі сәтсіздікке кейде еркені кінәлап жатады. Мен өз басым соны түсінбеймін. Енді қыз бала, әдемі қыз бала болған соң, жұлдыз болған соң айта береді ғой. Басы бос болған соң, иә, әрине. Сіздер де сенбейсіздер көп алып қашпа әңгімеге. Мен білемін, бәрі дұрыс жағын, өтірік жерлерін білемін, қалай айтып жатқанын. Ең сорақы ақпарат сіздер үшін, ең дұрыс емес ақпарат. Иә. Айнара, журналистсің ғой, зерттеп жүрген шығарсың. Бір сол журналисті барып, сол күні бұтшын шығарып, ұрттастау керек деген. Мына жігітпен жүрген. Сотқа беретін. Еркек күйеуге шығайын деп жатыр дейді. Тәуекелмен жүрген, бір кезде жазып жүрген. Енді қазір қуандық рахыммен айтса, енді қуандық рахыммен жақындасып қойды. Инстаграмда қандай сурет? Төреш, баян, қандай? Сондай жаңалық шығарады. Инстаграмда біз осы жерде сақтайық. Маған режиссерлар ұрсып жатыр. Ренжімеңіздерші, жарнама, жарнама, кішкене шағын ғана алыстамаңыздар. Біз тікелей эфирдеміз, құрметті көрермендер. 55-37-47-55-32-02 біздің байланыс телефонымыз. Кеше хабарымызға Ерке келеді дегеннен біздің блогеріміз Еркенің бір ғана инстаграм парақшасын 5,5 сағат ақтарды. 5,5 сағат ақтарған кезде не байқады екен? Арнайы сюжет дайындадық. Тамашалаңыздар.
Әдетте арулар өмірлік серігін үндемей күтушеді. Бірақ батыстың бұрын тұрмыста болған батыл қызы жігіттерше қадамға барды. Ол отырған қыздың орын таппайтынын түсініп, әні арқылы Қазақстанның барлық аймағына іздеу салды. Сонымен Еркенің еркегі қайда? Анда барам жоқ, мында барам жоқ, жоқ. Сені іздеймін, үміт іздеймін. Еркенің жаны нәзік болғанымен мінезі мықты. Ажырасқан Ерке егілген де, езілген де жоқ. Оған қоса сол сәтте оның қасында өнердегі серігі, досы, жерлесі Төреғали болды. Әншінің Инстаграм дейтін әлемін 5 сағат шарладық. Төреғали екеуінің романтикалық суреттерін іздеп көрдік. Бірақ ол жақта Төреғалидан басқа да тепсе темір үзетін танымал азаматтар көп екенін көрдік. Ерке ғаламтордағы альбомға 1915 сурет салыпты. Оның 25-інде Төреғалидің бейнесі бар. 12 суреттен Тәуекел Мүслімді таптық. Хабарласы Нұрсұлтан Құрманмен де, сырласы Артур Төлеповпен де 6 рет суретке түскен. Сонымен қатар әнші альбомынан Асылханның 5, Айханның 4 суретін көзіміз шалды. Жалпы 1915 суреттің 58-інде есімдері елге белгілі ер азаматтар бейнеленген. Олардың көпшілігі үйленген. Төреғали да бойдағы емес болып шықты. Бірақ Еркенің көмерлері көңілдеріңіз түспесін. Жоғарыда айтқанымыздай шоу-бизнесте Төреғалидан басқа да жігіттер жетерлік. Солардың бірі, жоқ, бірегейі Тәуекел Мүсілім. Мүсіні мінсіз, Мүсілім мұрза Еркені өзіне ессіз ғашық етіпті деген қауесет ел ішіне тарап кеткен еді. Бірақ уақыт олардың сезімін суытты ма, әлде жаңалық жалған болды ма? Екі жас сол бойы қосылған жоқ. Суреттердің де салынуы тоқтап қалды. Той жүргізген жұптың жарасып тұрғандарын көріп, оларды көмерлері сырттай қосып қойды. Жүреді екен деп болжады. Бірақ қалыңдық күлі Әділ мен Еркенің арасын жақындата алмады. Соңғы кезде Еркені ел Нұрсұлтан Құрманға қосып жүр. Сері жігітте әлеуметтік желіде Еркеге жылы сөздер жазады. Жұрт олардың бұл сыйластығын жақсылыққа жорыды. Бірақ олардың арасына мына Ақбар деген азамат түспесе болғаны. Көріп тұрғандарыңыздай Қажымұқанның ұрпағына ұқсайды. Еркенің екінші күйеуі кім болады? Бұл интрига қашан белгілі болатынын біз білмейміз. Әйтеуір Ерке қыз өз инстаграмына жігіттердің суретін көп салады. Біреуін көрсек, біреуін көрсетпейді. Кейде жүзін жасырып қояды. Бірақ біз бәрібір оған бақыт тілейміз. Әнші кезекті клипінде іздегенін тапқаны жайында баяндаса, қуанатынымыз сөзсіз. Бәрекелді. Енді 5-5 жарым сағаттың ішінде жайғана қазақтың сөздері ғой, бірақ журналист, блогер жігітке айтар едім. Еркенің екінші күйеуі ажырасқан Ерке деген ол ниет, мен мысалға маған ұнамайды ондай сөздер. Қазақтың қызы болғасын сыйласы, біздің блогерге емес, басқаларға да айтарым болса, айтшы камераны өзіңе. Жоқ, блогердің дауысы солай маған өте түрпіде, иә, түрпіде естіліп тұр маған. Ажырасқан Ерке, Еркенің енді екінші күйеуі, екінші некесі, білмеймін. Қазақтың қызы деп сыйлап, кішкене астарлап сөйлесеңіз жақсы болар еді деп ойлаймын да, негізі көрермендерді байқап отырған шығар. Дұрыс. Менің ренішім осы, бірақ сюжетке айта кететін болсам, сюжет бұл жерде барлығы мен өнердің ішінде, қайнап жатқан өнердің ішіндемін. Концертке барам, әріптестерім, жігіттер болады, қыздар болады. Тойға барам, әріптестерім, жігіттер, қыздар. Сондықтан да біреумен суретке түссе, болды сол Ерке неге сөйтті, жалғастырып қойды. Ол әдеттегідей нәрсе әбден етім үйренді ғой деп ойлаймын. Етім үйренді ғой, бірақ сонда да айтады да, осы Ерке жігіттермен жабысып суретке түскіш ақ, осы инстаграмға қарасаң, сөйтіп айтады да, енді анау болып еді, мынау қалды ма, енді мынаған жабысып жүрсің ба деп, сондай жақында ғана Қуандықпен бірге ән айтып шығып едік сахнаға, енді Қуандыққа жабыстың ба деді. Жақында ғана Орал қаласында үлкен бал болып еді, сол жер Димаш Құдайбергенов, өзімнің жаңа жерлесім, біраз уақыттан бері көріп тұрған, Димашпен суретке түсіп салсаң, енді Димашпен жабыссың ба? Неге сен жабысты дейді? Мен түсінбеймін. Журналистер ақпаратын бәрін Еркенің жоқ, мүмкін жігіттер жабысып жатқан шығар мысалы. Сол ғой. Неге? Рас, жігіттер жабысып жатыр. Неге? Мен жүріп-жүріп соларды тауып алып, солармен білмеймін, мен түсінбеймін. Ерке, енді өтірік айтпау керек. Біріншіден, сен білдің, егер сенің қазір сәтті бір кезеңде отырмыз, 32 мың қаралым, бұл әйгіліктің бұл басқа қырынан алып қарайтын болсақ, Құдай сақтасын.
біздегі папарацци, папарацци емес шетелдегі папарацци дағыдай. Жоқ қой бізде. Бізде ондай хакерлар жоқ, мысалы, сенің басқа айклаудта сақтаған суреттеріңді көріп қоятын. Мысалы дейм. Сондықтан біздің журналистер айналайын. Қарға-қарғаның көзін шықымайды, журналистер жарайсыңдар. Жақсы. Сұрақтарымыз. Ақтап шықтыңыз ба? Ақтап шықтым. Тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз бе? Құрметті менің сұлу Ерке қызымыз. Сізге мен бір сұрақ қояйын дегенім, бала тәрбиесінде мысалы шығармашылық кезіңіз болады, гастрольге кететін кезіңіздер болады. Сонда бала тәрбиесіне кім көңіл бөледі? Көбірек өзіңіз ба, әлде көмекшілеріңіз бар ма? Жоқ, жақсы араласып отырыңыздар, Ақмарал айтып отырыңыздар. Балам, иә. Алып жүреді баласы. Иә, соңғы кезде сондай болды, осы бір екі айдың ішінде. Бірақ ұнай ма өзіне? Иә, өзіне ұнайды, өзі бар. Самолеттен ұшып. Иә, ол ешқандай не істемейді. Мама, кіріп шығамыз ба, концертке дайындалып жатсың ба, бәрін біліп отырады. Қандай көйлек киесің, сондай не, бәрін біліп, менімен бірге араласып отырады. Негізі бала тәрбиесі менің анамның қолында, анамның, жеңгелерімнің, аман болсын сол кісілер. Туғаннан әйтеуір осы бір көзін ашып, мен енді жеке өзім жаңа не істеймін, ән айтамын, енді осы өнерімді шыңдауым керек деген кезде сол кісілер бізді уайымдама, ешқандай да уайым болмасын, балаңы өзіміз тәрбие береміз, бәрін тамағын береміз, ешқандай да уайымдама. Мен шынымен де ешқандай уайымдаған жоқпын, өйткені өзіме тәрбие берген өзімнің отбасым, өзімнің шыққан жерім. Сол мен балама басқа немерелерден де асып қарайды, мен үйге барғанда ағаларым, жеңгелерім айтып отырады ғой. Біздің баладан гөрі осы сенің муслим ба, иә, сөйтіп. Соған артығырақ қарамаса ешқандай кем қарамайды. Ортақ сұрақ. Онда ортақ сұрақ. 5 жылдан кейін Еркені қалай елестетесіздер, Жан мырза? Әйгілі бір жұлдыздардың бірі болады. Ол қазір де сонда әрі қарай? Жоқ, легендарный жұлдыз болады. Аты аңызға айналады. Аты аңызға айналады. Уже почти уже аты келе жатыр. Тек қана неге шығармашылық жағынан ғана айтасыз? Жалпы Ерке 5 жылдан кейін? Күйеу болады, тағы екі баласы болады. Вау! Әумин! Бұрынғы тұмыда елдерінің бәріне әйгілі әнші. Тек Қазақстан емес халықаралық деңгейдегі әнші деп білем. Өйткен қазір ол шығармашылығына көп ден қойып жатыр. 5 жылдан кейін тұрмысқа шығады. Жақсы. Ақмарал, сен жақсы білесің. Бәрімізден жақсы білесің, Еркенің. Кішкентай кезінде бірге өстің. Бірге өстің. Айтпа деп па. Негізі мен директора болғасы, мен номерім тұрады инстаграмында. Сонда көп видеолар келеді әр шетелден. Шетелдік адамдардың қалай ән айтып жатқаны, оның бірі өзіңізде салдыңыз. Поварлардың, американецтердің джо-джо деп айтып жатқаны. Сол сияқты Египетте, демалыс орындарында, Австралияда, Африкада, сондай жерлерде орындалып жатады. Біз арнай бұл видеоның барлығын жинадық, біз сәлден кейін көрімдерге көрсетеміз. Мен бір байқағаным 5 жылдан кейін бүкіл біздер 150 мың адам жинап, үлкен концерт жасадық деп айтамыз ғой, онда емес, Бейонсе сияқты үлкен концерт жасап, шоу бүкіл қазақтар, өздері шетелдіктер өздері сұранып келетіндей площадьта үлкен концерттер өткіземіз. Сосын 5 жылдан кейін... Аумин деп жүректі осыны сіздерге? Аумин! Жақсы жарымыз қой! Сосын 5 жылдан кейін негізі бұйырса бір 2 жылдықта жоқ-жоқ демей бар-бар деп бір... Өзінің жүрегіне лайықты адамды тауып. Еркен жоқ деді, біраз дүние жоғалып кетті. Негізі, иә? Өзіне лайықты адамды тауып, бақытты болатын да менің сенімді. Байқайсың ба? Жоқ!
жалға сыра қойайық, енді көрермендер дайтысы кеп отыр. Алматыда жоқ-жоқ, Астанада жоқ-жоқ, сені іздедім, үміт үзбедім. Ақтөбеде жоқ-жоқ, Шымқалада жоқ-жоқ, сені іздедім, үміт үзбедім. Бар-бар. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, құрметті Ерке. Мен сіздің әндеріңізді сондай сүйіп тыңдаймын. Және де осы бағдарламаға келіп отырмын. Бірақ та концерттеріңізде... Неге маскадасыз? Бірақ концерттеріңізде сіздің қасыңызға келіп сүретке түсін десем, білмеймін, күзетшілер кіргізбейді. Осы сәтті пайдаланып, мен сіздің қасыңызға келіп отырмын. Яғни сізге ән орындап берсем деп едім. Рұқсат болса, Еркеге деген бір махаббатым жеткізіп, ән орындап берсем. Сүйем сені ғана, сүйем сені ғана, жүрек оттың жаны. Сүйем сені ғана, сүйем сені ғана, тек саған ақталат. Бірге болмасақ та, көңіліңе сақта. Әр қашанда сен жанымдасың, ән салам, саған шаттанам, тек саған. Сіздің есіміңіз кім? Менің есімім Астана қаласында тұрғыны Руслан болады. Жасыңыз нешеде? Жасым 20-да. 20-да. Енді Еркеге айта кетейін. Ерке ханым, мен сізді өте қатты жақсы көремін. Сіз қазір бір образда тұрсыз ба әлде, шын мәнінде ма? Мен өзім түсінбей тұрмын сізді, шын айтайын ба? Өйткені менде сценарийде сіз жоқсыз, Ерке. Мен сөзім көрсетейінші бар ма міне? Мен ешкімді тыңдамай кері отырмын сізге. Арманым орындалсын деп. Құрметті Ерке, мен осы Астана қаласының жігіт сұлтаны болғалы, маған көп деген қыздар хабарласты, жазды. Бірақ та мен ешқайсына хабар бермедім. Өйткені мен жүрегімде бір ақ адам бар. Өйткені ол сіз. Сіздің осы қайда деген әніңіз шыққалы бері, менің жүрегімде сезім оты ұялады. Сосын ойландым бар, қайда қайда ол іздеп жүр, яғни мен іздеп жүрген шығар мүмкін деп. Неге мен шықпасқа, неге мен осы жерге келмеске, Еркенің алдына келіп гүл бермеске деп шештім. Астанада да жоқ, Алматыда да жоқ. Ол жігіт міне Шу қаласынан сіздің алдыңызға кетті. Құрметті Ерке, осы сәтті. Мен сіздің барлық ертектеріңіз кетере отыра. Қорқам десің ба? Сізге? Сіз негізі бірінші құрбысы маған алмауыңыз керек қой, болмайды ғой. Барлық жауаптарыңызды көтеремін. Тұра тұр, алтынға тексеріп алайыншы. Алтын мінез. Сіз жақсы болып ойланыңыз, мен сізді сыртта күтетін боламын. Бірақ та жоқ демейді деген үміттемін. Сізді күтемін, жақсы сау болыңыз. Жоқ, сонда бұл кісі... Татыш есімі кім еді? Руслан. Жоқ, мені еліп тұрған жоқ, мен мұнаны жерде жүргізіп тұрмын ау. Бұл менің хабарым ау. Кіріп. Кіріп ау, маска кеп алғамай. Не қойыз? Жоқ, қайта бағдарламаға келген жақсы олды. Егер де осы баланы бір өмірде кездесіп екеміз көңіл жарастырып кетсек, еміне 20 жастағы жақсы баланы басынан алдырып алыпты, мына Ерке деп айтады ғой. Ол да рас. Көрдіңіздер, осындай жігіттер, осы ғана емес, көп осылай өздерінің жүректерін ұсынатын жігіттер. Мен... Ләйла ханым, барлығы айтқан, Айнара, Жан Мырза айтқан, Ақмарал айтып отырған жаңағы мұқты Ерке жөді жоғалып кетті. Кәдімгіде бір түрлі болып отырмын, өзім қыз сезімі. Жоқ, сенің тебіренсің бізге беріліп тұр кәдімгіде. Өзім кәдімге, алақаным керіліп, анау алтынды көріп алайын деп, мен дау осы ешкім бер жақта. Ешкім күнде өйтіп, сақина не істе бермейді, осынып тізерлеп отырып. Жылайын деп, тізерлеп отырып, иә. Мен білмеймін үшін, толқынысым кәдімгіде болып тұр. Бір. Крип қауыдеге, психологтар терең тыныс ал деп айтады, сондықтан сұрақтарыңызды қойып аңыздар, Ерке. Айналайын, Ерке. Айтыңыз, апа? Біздің қоятын сұрағымыз бар, айналайын. Енді Шудың өңірінен мына азамат кеп отыр. Мамасы емес. Мамасы емеспін енді, бірақ мен сол оңтүстіктің адамымын.
Сондықтан біздің оңтүстіктің жігіттері өте сері келеді. Айналайын. Бұны ойыңнан шығарып алып тастамауыңа болады, сөздеріне берік келеді. Сен өзіміздің қазағымыздың ерке қызысын, сенің ғажап дауысыңа, әдемі әніңе, әдемі әуезіңе, өзіңнің сырсымбатын келген әдемілігіңе бәрімізде тәнтіміз. Өнеріңе бірінші мәрте кәнесін, бірінші орында өнерің тұрады. Саған бақыт тілеймін айналайын. Көңіңдегідей азаматқа жолығып, екеуіңде осы еліміз сыйлайтын жанұя болып кетуіңе тілектеспін. Рахмет. Клип дедім енді. Мұны ары қарай білмеймін, бұл оқиған әрине желісін қуа берсе қуа беруге болады. Ол шудың жігіті қалай, есімі, не жасы 20-да. Бұл қазір екі-ақ жас кіші екен. Екі-ақ жас кіші екен. Енді Жан Мырза ойлап жатыр ғой, қазір ана екеуінің отыратын жерін андай тойды жасаса, деп той жаса беремін қалған жұлдыздарға. Клипке тоқталғымыз келеді. Жақында жаңа клип түсірген білеміз, түсіріп болдың ғой, иә? Екі күн түсірілім, екі күнге екі күн... Мә, менде... Екі күн түсірілім жүргізілді. Сен жаныңа барайын, иә. Күннің ертерек батуына байланысты негізі бір күнге жоспарлағанбыз. Екінші күнге енді әдемі локацияларды алу үшін жарықта екі күнде түсірдік. Өте керемет болады. Өзі айтып жүрді ғой қаншама сұхбаттарында, қайданың жалғасы деп. Сол қайданың жалғасы. Шын мәнде жалғасы ма? Негізі жалғасы. Кішкене бір текстіне бар ма? Бір текстін мен бөлсеңдер шыққандай. Бұл жерде енді мен айта алмаймын бұл жерде деп. Бұл енді іздеп жүрген, іздеп жүрген, әйтеуір таз болса да, мейлі ақшасы аз болса да деп жүрдік қой. Енді бұл жерде енді ол сол жігіттің бейнесін сипаттаймыз. Қандай болу керек ол деген сияқты. Кейзет жігіт деген қазақ жігіті. Қазақ жігіті. Жақсы, қандай керемет. Оны жақын бері қашан көреміз экраннан? Осы бір-екі аптаның ішінде шығып қалу керек. Енді қазір 32 миллион тек қана қайда жинаса, мүмкін бір аптаның ішінде ол 32 миллионды жинап алатын жер, қайдан білсін, иә? Әумин. Иә, өйткені мұндай прогрессивті дамыда, иә, одан да асып кетеді. Біздің кішкентай бір көрерменіміз ән айтам деп дайындалып тұр екен. Иә, ал, бастай ғой балапан. Атикадала, сен іздедім мен. Мүслим, қосылатын еді, кетіп қалды. Мен қала, тика дала, сен іздедім, мен сен түспедім. Ой, жаным, рахмет. Біздің кішкентай қызымыздан көрі көрермендердің өздері айтып шықты ғой деймін, қызға сүйемел деп, ыңғайсызданып қалды ғой деймін. Дәлі ханым, мен осы кезде өзімнің бір ризашылығымды білмеймін, өзімнің ішінде бір жатқан, өзімнің бір көңілімді осы халыққа, қарапайым осы қазақ еліне, қазақ халқына, қазақтың сондай бір кеңдігіне бір ризашылығымды білдіргім келіп тұр. Өйткені қай қалаға бармайын, қай ауылға бармайын, ой, ерке қызымыз, өзіміздің қызымыз деп барын сыйлап, дастарқандарын жайып, маған баталарын беріп жаңағы апамыздай, телефон қоңырау шалған апамыздай, сондай осы қазақтың барлық жерінде сондай кісілер өте көп. Мен сол үлкен кісілер, осы кішкентай бүлдіршіндер менің әнімді тыңдайтын, бағалайтын осы көрермен болмаса, мен осы менің өзімнің қаным, өзімнің жерім, өзімнің осы қазақ жері болмаса, қазақтың осы халқы болмаса, мен Ерке Есмахан болып жүрмес едім. Менің әнімді өзімді бір көкке көтеріп, марқайтып, сөйтіп марапаттап жүреді. Сондықтан да осы теледидардың ар жағында отырған барлық маған тілекші, барлық мені жақсы көретін көрермендеріме жалынды сәлем жолдай. Мен де сіздерді жақсы көрем. Сіздерге Алла разы болсын, шаңырақтарыңызда тек береке бірлік, дендеріңіз сау болсын. Өзім өйткені Инстаграм парақшасында жеке-жеке рахмет айту мүмкін емес. Сондықтан да осы тікелей эфир Ләйлә ханымның арқасында сіздерге барлықтарыңызға рахметімді айтам. Алла разы болсын деп айтқым келеді. Бақытты болыңыздар. Енді жүректен шыққан сөз менің ойымша жүрекке жетті ғой деп ойлаймын. Ерке, неден қорқасың өмірде? Жалғыздықтан. Жалғыз болмаймын ғой, енді ата-анам бар, қанша бауырларым бар, достарым бар, ұлым бар. Не дегенмен қанша артқа қарай көз жүгіртсек, өнер адамдары бір үлкейген шағында жалғыздықты бастарынан өткізіп жатады.
халықтың да бір несі назары кетіп қалады. Жаңадай сіздер журналистер, каналдар шақырмай, бір ешкім елемей, өздермен өздері бір сондай бір жалғыздық болып қалады, бұрынғы бір атақтан сондай кетіп қалады, сондықтан да мен өзім ойлайым, сондай бір өмірімнің соңына дейін өстіп еркелеп өтсем екен, қасымда еркелететін халқым не істеу керек? Адамдарым болса екен деп сон жалғыздықтан. Ол не істеу керек? Адам осы бастан жанында жүрген адамдарды бағалау керек, осы кездегі өзіңнің жаңа осындай дәрежеңді бағалау керек, адамдардың бәрінің қадырын білу керек. Мен қазір осындаймын, осылай өмір бойы тұра берем деген болмайды, сондықтан да неғұрлым қарапайым болу керек, жақсы адамдарды жинау керек. Мен барлық адамның өзіне байланысты деп ойлаймын. Ерке қандай жағдайда қандай болады? Мен қатты мықты ештемеге көңіл бөлмей, біреу маған балағат сөз айтса да, біреу маған қатты көңіліме тиетін әңгімелер айтса да, сыртымнан біреу осындай әңгіме айтып жатыр деп маған келіп айтқан кезде қатты қапаланып, ол адамды барып бір сондай бір өзімнің зақымын тигізгім келіп тұрса да өзім бәрін іште ұстап қалам, содан кейін жүріп соның бәрін ішіме сақтап жүрем, инстаграмда жазған бір қатты сөздер, сырттан келген, өзімнің қасымда жүрген, тарапымда жүрген, өзімнің әріптестерімнен де қатты сөз естісем де, соның бәрін шыдап-шыдап жүрем, бірақ бір күні бір болмайтын нәрсеге бір көлегімнің бір жер жыртылып қалса, соны көріп жылай салуы мүмкін, өйткені оның бәрі шыдап-шыдап келіп, бір кезде жарылу деген ойлаймын, солай өзім сезінемін. Мен ешқашан да мен жылауға маған болмайды, өйткені мен өзімді бақытты адам сезінемін. Мен бақытты әншімін, бақытты анамын, бақытты қызбын. Ешқандай да менің бірдемеге өкініп, жылап, менде неге солай болмай жатыр деп айтуға мен ешқандай хақым жоқ, өйткені Алла Тағала мен жақсы көреді, мен осындай бақытты қылып, жолымды болғыш қылып, осындай қылып жаратқан, сондықтан да барлығына шүкіршілік айтып жүремін әрқашында. Барына да, жоғына да шүкір, сондықтан да мен қандай еркемін, осындай еркемін. Ләйлә ханым, неге? Ләйлә ханым, неге осылай мені сезініп тұрған қайта-қайта мен білем, өйткені Ләйлә ханым менің сырымды да бөлісетін, өзімнің ішімдегі нәрселерді айтатын құрбым демей ақ қояйын, енді менің ақылшым деп айтуыма болады, менің бір осы менің дұрыс бұрысын көрсетіп, жол көрсетіп отыратын адамдардың бірі Ләйлә ханым, сондан кейін менің ақылым кейде өзіме жетпей жатады, еркет. Сондықтан да Ләйлә ханым солай жүрегіне жақын қабылдап тұр, сізге көп рахмет. Кешірім сұраймын, кешірім сұраймыз. Көрермен, сіз сұрағыңызды қойыңыз, сәлеметсіз бе? Соңғы минуттар, иә, айта қойыңыз. Саламатсыз, мен Қызылорда қаласынан звондап тұрмын. Иә, Қызылордадан. Алло. Иә, тыңдап отырмын. Есімім Жалқазым, төрт қыздың анасымын. Гүлдешайым ағам, төрт қызымда Еркенің өнеріне өте тәнті. Мен қазір 5-ші сәбиімді күтіп отырмын, шамал ауырып қалсам, не қылып қалсам, Еркенің парақшасын қарап шығам, көңілім көтеріліп қалады Еркенің түрін көріп. Ерке, саған тек әйел бақытын тілеймін. Әумин. Аман болсын. Алланың тек назарында болып, мына 5 жасар Раушан деген қызым бағана эфир күтілуге басталуға 1 сағат қалады бер. Әрі күтіп отыр. Ерке, дайтын тілегін айтайық деп сол. Сіз жылап тұрған сияқтысыз ғой, неге жылап тұрсыз? Көңіліңіз неге босап тұр? Ерке, дайтын, әумин, жаным. 5 жасарым періштенің. Аумин, аумин. Ең керемет тілек болды. Менің ойымша осында әдемі бір нотада хабарымызды аяқтағымыз келеді. Алғысты айтылды, көңілде босады, жақсы да сәтті еске алдық. Тосыннан болған сыйда болды, барлығы болған сияқты. Айтылмаған дүние көп пәлсапаға беріле беруімізге болады, шынында. Иә, әрине. Өмір сүру керек, мықты болу керек. Иә, шынымен де өзімнің қасымда жүрген Ақмаралға бірінші рахметімді айтқым келеді. Өйткені менің қандай да болмасын айқайыма да, басқасына да, басқа сырт адамдардан да осы барлық нені осы
қабылдайтын осығыз, барлық сөзді, барлық нелерді. Сондықтан да рахмет саған. Қасымда, жанымда бол, арқашан. Бол, жанымда деп. Содан кейін... Қой-қой-қой, басқа тақырып қазақ қозғалып отыр. Айнараға рахмет. Арқашан да маған айтып, тілекші болып отырады, бәрін сырттай бақылап отырады. Менен көрі осы Айнараға барлығы жаңа сарапталып, не көрініп отырады, ренген сияқты. Өйткені білет ол, кімнің маған жақсы көңілмен естеп. Жан мырза, енді ол өзіміздің жаңыз. Жақсы. Рахмет. Рахмет сіздерге. Рахмет көрермен сіздердің бүгін студиямызға келгендеріңізге. Рахмет теледидар көрермендері. Дәл қазір біз хабар арнасынан Абзал Жан телехикаясын бәріміз бірге отырып тамашалай, хабарымызды бүгінге осымен аяқтаймыз. Рахмет.